Акылман президенттік лицейіні оқушыларды қаул алу талаптары өзгертілді. Бұл турасында білім беру және ілім министрлігі хабарлайды. Лицейге қаул алу конкурстық негізде жүргізіліп, таңдауға жеке меншігіне жеттіуіне қарабастан Қырғызстанның жалпы білім беру ұйымдарында ұшырда 6-шы және 8-шы класта жақшы, ең жақшы бағада оқыған оқушылар қатысады. Әлемет таңдауының жиынтығында жалпы 6-шы класстар арасында ең жоғарғы балл алған 72 оқушы қаул алынса, 8-шы класстар арасында 48 оқушы қаул алынады.